Қаржылық пирамида: әдемі уәде, ащы шындық. Бүгін жеңіл ақша табу деген жарнамалар көбейді. 100 000 сал, 500 000 аласың дейді. Бірақ бұл тұзақ. Бастапқыда бәрі жақсы сияқты көрінеді. Ақша келеді, пайда өседі. Сен өзіңді инвестор сезінесің. Бірақ шындық басқаша. Сенен және баршадан жиналған қаражат криптовалютаға айналып, шетел асып кетеді. Ал ол кімнің әмиянына түскені белгісіз. Бір күні бәрі жоғалады. Сайт жабылады, хабарласа алмайсың. Ал сен өзіңнің ақшаңнан, уақытыңнан, сенімнен айырыласың. Нағыз қаржы ұйымының лицензиясы болады. Оның қызметі ашық, заңды және тексерілген. Жеңіл ақша жоқ. Сенің ең үлкен капиталың – ақыл мен сақтық. Қаржылық пирамидаға алданба.